Армыстар, құрметті көрермендер, қазіргі кезде елімізде оқушылардың кітап оқымайтыны туралы жиі айтылатыны рас. Негізі оқушылар кітап оқымай ма, әлде мектеп оқушылары қызығып оқитын көркем әдебиеттер жоқ па деген сұрақ туындайды. Осы орайда мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тапсырмасы аясында Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігі орта білім саласында оқуға құштар мектеп жобасын қолға алған болатын. Осы өзекті мәселе жөнінде ой қозғау барысында студиямызға Лорд Дарынды балалар үшін мамандандырылған облыстық мектеп лицей интернатының қазақ тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Әсем Ғабитқызы Абдраимова келіп отыр. Әсем Ғабитқызы, студиямызға қош келдіңіз. Енді жалпы бір өзекті мәселені бүгін қозғап отырмыз. Оқуға құштар мектеп жобасы оқушылардың кітап оқуға құмарлығын арттыруда деп жатыр негізі. Ал сіздердің мектептеріңізде жалпы бұл жоба туралы не айтасыз? О бастағы көздеген мақсат не бұл жобаның? Жалпы бұл жобаның толық атауы оқуға құштар ұлт, оқуға құштар мектеп деп аталады. Бұл жоба тікелей мемлекетіміздің басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бекітуімен жүзеге асырылуда. Мемлекет басшысы сонымен қатар 30 оқулықты ұсынған болатын оқушыларға. Бұл жобаның о бастағы мақсаты, қазір кезде заманына қарай адамы демекші, біздің оқушыларымыздың, жасөспірімдеріміздің, балалардың арасында оқулық кітап бетін ашу, оқулық бетін ашу, көркем шығармаларды оқу деген мәселесі туындап отыр. Бұл тек қана педагогтардың ғана алдында қойылған мәселе емес, өзекті, яғни сонымен қатар ата-аналардың да жалпы мектептің. Жалпы, иә, мектептің өзекті мәселесіне айналып отыр. Енді әрине ол заманына қарай ол прогресс балаларымыз үшін, иә, ол гаджеттерге қызығу, ондағы ойындарды ойнау деген сияқты. Бұл бірақ бұл прогрестің қазіргі күні біз оның әлі былайша айтқанда жетістігін көріп жатқан жоқпыз. Керісінше, балаларды қалай оқулыққа баулысақ деген мәселе туындап отыр. Соның аясында бұл жоба қабылданып бекітілген болатын. Бұл жобаның жүзеге асырылуында қазір 3 жылдың көлемінде жүріп жатыр. Соның арасында біздің мектебімізде де бұл жоба өз жалғасын табуда. Және енді әрине жоспар бойынша жоспар бекітіліп, осы жоспардың негізінде жұмыс жүргізілуде. Енді жалпы балалар жаппай оқымайды емес, оқиды ғой. Арасында бір оқымай қалатын балалар бар ғой негізі. Жалпы оқуға құштар мектеп жобасы балалардың сонымен қатар оқу сауаттылығын арттырады. Ал оқу сауаттылығы қазіргі кезде бізге бұл Қазақстан Республикасының мемлекеттік білім беру стандартын жүзеге асыру үшін бірден бір жағы құзыреттілігі деп айтсақ та болады. Сондықтан да талабы деп айтсақ та болады. Сондықтан да бұл жобаның алар орны сондай бір ерекше. Яғни балаларға оқуға, яғни кітапқа баулу, бұл біздің алдымызға қойып отырған міндетіміз. Осылайша біз оның бір кітап айтады ғой, кітап бір сондай адамзаттың жалпы ақыл ойының жиынтығы болса, ал білім сол ақыл ойды қазынасы, яғни соның бір сандықшасы сақталатын дейді. Сондықтан да біз оны жүзеге асыру үшін осындай шараларды ұйымдастырып, әртүрлі жоспарлар мен әртүрлі іс-шаралар мен балаларды кітап оқуға баулуға тырысып жатырмыз. Қызықтыруға дейсіз ғой. Қызықтыруға. Негізі осы кітап оқу арқылы баланың жазуға деген дұрыс сауатты жазуға деген дағдысы да артады ғой. Дағдысы да артады, иә, оқу сауаты. Көре отырып, оқи отырып, көзімен көре отырып дейсіз ғой. Негізі мына телефонға нелерге қарағанда. Енді мына жоба негізінде сіздерде мектептің кітапханасы да жұмыс істейді ғой негізі жалпы. Кітапхананың жұмысы негізі айтып жатады ғой ата-аналар, ол кітапханашының жұмысы деп. Бұл жерде де кітапханашының да, ұстаздың да, ата-ананың да ықпалы болу керек шығар. Осы жөнінде не дейсіз? Иә, әрине. Жалпы бұл жоба қабылданғалы қоғамда сондай бір керегар дейміз ғой, пікірлер қалыптасты. Әртүрлі пікірлер. Әртүрлі, иә, бұл тек қана кітапханашының жұмысы деген сияқты пікірлер де туындап жатты. Сол баулу керек деген сияқты. Иә, немесе сынып жетекшінің деген сияқты. Жалпы бұл жоба бүкіл,
яғни бар тарап үш шақты, яғни ата-ана, оқушы, және педагогтер, және төртінші тарап бұл кітапхана жағынан. Әрине, бұл жобаның аясында мемлекетіміздің барша орта білім беретін мектептерінде жағы оқулықтар базасы, яғни мемлекеттік тілде аудармалар толықтырылды. Соның ішінде біздің де мектебімізде кітапхана жұмысы өз жұмысын жалғастыруда. Кітап, бұл жерде кітапханашының ғана рөлі емес, бұл жерде кітапханашылармен бірлесе отырып, педагогтердің ықпалымен, балалардың ынтасымен, ата-аналардың көмегімен осындай жобаны жүзеге асырылу керек. Сол үш шақты, төрт шақты қоғамдастықты біріктіре отырып, Лорд лицейінде жалпы жобаны жүзеге асырудамыз. Жобаның аяқалысы қалай негізі? Сіздердің мектептеріңізде. Иә, жобаның аяқалысы енді өзіміздің мектепке келетін болсақ, біз сонымен қатар 2021 жылы мемлекет басшысы Абай және 21-ші ғасырдағы Қазақстан деген жолдауында осы толық адам концепциясын ұсынған болатын. Жалпы толық адам бұл қандай адам? Толық адам, яғни Абай айтпақшы, терең ойлы, ыстық қайратты, сондай еңбексүйгіш, рақымшыл, қанағатшыл адамды қамтиды ғой. Дәл сол соның негізінде біз осы жобаның бастамасымен балаларды оқулыққа, кітапқа баулу үшін, яғни тек қана оқыған оқу жағы әдебиеттерді жай ғана қалып қоймас үшін, оны өмірде қолдану үшін біз жыл сайын әр оқу жылының басында бағдарлама бекітіп жатырмыз. Биыл міне 3-ші жыл, 2020 жылдан бастап жоба мектебімізде жүзеге асырылып келеді. Осы жылы біз Мағжан Жұмабаевтың, өзі білесіздер, ақиық ақын, солтүстік Қазақстанның тумасы, жерлесіміз, осы Мағжан Жұмабаевтың 130 жылдығына орай біз 3-ші 90-ды. Неге 3-ші 90 деп айтып отыр десеңіз, себебі біз әр 90-да әр түрлі тілде, яғни үш тілділікті қолға алып, 1-ші 90-да орыс тілінде шығармаларды оқыдық балалармен бірге, 2-ші 90-да ағылшын тілінде оқыдық, және 3-ші 90-да міне мемлекеттік тілде, қазақ тілінде оқып жатырмыз. Нақтырақ айтсақ, 3-ші 90-да біз Мағжан Жұмабаевтың 8 бағытқа бөлінген 40 өлеңін балаларға ұсындық. Әр 2 аптада өлеңдердің тізімі жаңарып отырады. Осының негізінде біз Мағжан Жұмабаевтың шығармашылығымен жақынырақ танысып, оны дәріптеп, ой бөлісіп, балалармен бірге тәжірибелік жұмыстар жасап, оның сюжеттік өлеңдеріне, сюжеттік желісіне қарай талдап, ары қарай сол оқуға деген ынтасын арттырудамыз. Ал енді негізі осы негізі айтып жатырсыз ғой, шығармаларды оқытамыз деп. А шығарманы бала оқыды ма, оқымады ма, оны қалай тексересіздер? Мысалы, біз өткен оқу жылында, енді соңғы 2 оқу жылын айтып өтейік, өткен оқу жылында біз Ыбырай Алтынсариннің 180 жылдығына орай балалармен 3-90 бойы шығармаларды оқып, 4-ші мынау қорытынды 90-ға келген кезде соңында біз оның сюжеттік желісіне қойылым қойған болатынбыз балалармен. Яғни үш тілде, яғни орысша, ағылшынша, қазақ тілінде, иә, өзіміздің мемлекеттік тілімізде. Осы қойылымдың негізге алып, яғни балалардың біз соңында мынау қорытындысы дейміз ғой, қорытындысын шығарған болатынбыз. Енді бұл оқу жылында орыс тілінде оқыған оқулықтарының негізінде олар сынып сағаттарында өз жағы ұсыныс өздерінің, яғни қандай оқулықты ұсынар еді, өз тарапынан бөлісе, сюжеттік желісімен бөлісті балалармен. Ағылшын тілінде оқулықтар оқыған кезде педагогтарымыз, енді біздің педагогтар сонда шығармашыл адам ғой, балалардың жағдай дамуына байланысты QR-кодтар арқылы ағылшын тіліндегі кітаптарды ұсынды. Балармен бірге бізде оқу жалпы педагогтармен бірге, ол сынып жетекшісі болу міндетті емес, қандай пәннің мұғалім сабақ бергелі жатыр, яғни 2 үлкен үзілісте 15-15 минуттан 30 минут сейсенбі және бейсенбі күндері балалар оқып отырады, осы QR-кодтар арқылы оқыды. Және қазірде біз қазақ тілінде
оқытуды дәл солай жағастырып жатырмын. Сейсенбі және бейсенбі күндері 15 минуттық үлкен үзілістерде балармен бірге оқимыз. Кез келген бала өзінің ұнаған шығармасына кеп оқи ма? Кітапханадан алып немесе? Жаңағы біз қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдері осы 90-да ұсыныс жасады. Яғни осы 40 өлеңге ұсыныс жасаған болатын. Солардың бірге оқып, жаңағы ұнаған өлеңдеріне балалар соның сюжеттік мазмұнына сай практикалық тапсырмаларды орындады. Мысалы, бірінші тапсырмада оларға таңдау құқығы бар, таңдай алады, яғни бала сол сюжетті қағаз бетінде, мына орта буын, бастауыш буындарда олар өте сондай сурет салуға өте қызығады ғой, яғни шығармашылық жұмыстар. Осындай сюжеттік мазмұнына сәйкес, осын сурет салуға, постер жасауға тапсырмалар берсек, екінші үлкен жоғары буын дейміз, жоғарғы буында сол өлеңге олар жатқа немесе мәнерлі оқу бойынша балалар видеороликтер жасады. Әр аптаның бейсенбі және сейсенбі күндері біздің өзіміздің Лорд лицейінің әлеуметтік парақшаларына, Facebook, Instagram деген сияқты парақшаларға сол балалардың видеороликтері шығады. Яғни бұл екінші жағынан, яғни медиалық сауаттылық деп айтамыз, осы сауаттылықтарын арттыру үшін, яғни оларға қызықты болу үшін, яғни өзгемен бөлісу үшін ұнаған өлеңді, яғни оның интонациясын дұрыс қою, жағын мазмұнын дұрыс жеткізу деген сияқты, дауыс жағын дұрыс келтіру деген сияқты арттырып, осылай видеороликтер шығарып жатыр қазіргі кезде балалар. Ал енді жалпы оқушыларды осы қандай әдебиеттер қызықтырады қазіргі кезде? Біз енді үш буынға бөлінеді ғой, бастауыш сынып, орта буын, жоғарғы сынып оқушылары. Осылардың ішінде сіз жоғарғы сыныпқа бересіз. Қандай кітаптар, қандай шығармалар қызықтырады? Жалпы орта және жоғарғы сынып деп айтып өтейін, өзімнің қазіргі кезде оқушыларым. Бастауыш буында көбіне оларға мынау біз мысалға алып отырсақ, Ыбырай Алтынсариннің мынау әңгімелері, ертегілері, қысқа-қысқа сюжеті де сондай бір мазмұнды терең ойлы ғой, соларды ұсындық. Міне екінші мынау орта буын, жоғары буынға жалпы өлеңдерінің осы жолы өзім жоғарғы буынға тіпті сол Мағжан Жұмабаевтың өлеңдерінің шығу тарихы. Оның, яғни оның мазмұнына, сюжетіне үңіліп, яғни өздеріңіз мысалы сағындым өлеңін алсаңыз, сағындым өлеңін қалай ойлайсыңдар? Дәл осындай риторикалық сұрақтар арқылы балалармен талдадық. Қайда жазылған? Балалар себебі алаш құрбандарын біледі, алаш оқиғасын біледі, партияны біледі, оның ішінде болған біздің қазақтың зиялыларын біледі. Осының негізінде тарихты біледі. Тарихты біледі. Сол сағындым өлеңінің сюжетіне қарап талдадық. Яғни көбінесе балаларға осындай риторикалық немесе тікелей сұрақтар қою арқылы олардың жағы ой тастап, ой түрткі дейміз ғой, ой тастап оларға қандай шығармалар қызықты екенін біліп алуға болады. Осы жолы біз енді 3-ші 90-ды мемлекеттік тілде оқып жатқаннан кейін қазақ зиялылары ішінен, оның ішінде біз Мағжанның шығармашылығына тоқталып отырмыз, осындай өлеңдеріне талдау жүргізіп жатырмыз. Және ол оң нәтижесін беріп жатыр, себебі балаларда тек қана өлеңді ғана оқып қоймай, әрі қарай оның тарихына үңілу, яғни сол жылдары, сол ғасырдың ауыр, яғни тәуелсіздіктің бізге оңай тимегені, ата бабаларымыздың жерімізді, елімізді қалай қорғағандығы жайында да сондай бір ой салатындай дүние. Сондықтан да оларға қызықты. Осылайша балаларды қызықтырып, олардың қызығушылығын арттырдық десек те болады. Иә, өте керемет екен. Енді мектептеріңізде қандай іс-шараларды өткізіп тұрасыз? Бұған енді оқушылардың жалпы қызығушылық қандай іс-шараға деген? Өздері атсалысып, өздері дайындала ма осы іс-шараларға? Иә, әрине, мектепте енді балалармен тікелей жұмыс істегеннен кейін олардың тек қана білім беруімен ғана қамтамасыз етіп қоймай, біз тәрбие бірге жүреді дейді ғой. Мемлекет басшысы ескертіп, біздің алдымызға міндет қойды ғой. Яғни біз жас буынға
еркін болашақ, яғни біздің ол болашағымыз, ол үшін біз қазірден бастап оларға біз дұрыс тәлім тәрбие беру керек, яғни дұрыс бағыт-бағдар беру керек деген сияқты, мықты денсаулық беру керек деген сияқты міндеттерді алға қойғаннан кейін тәрбиесі өте жақсы қолға алынған лицейімізде биыл міне оның алдында біздің тәжірибемізде болды, яғни туған жерге жағынай тағзым тақырыбында осы солтүстік Қазақстан бойынша, осы тіпті осы қаламызды таныстыру бойынша видеороликтер жасалынған болатын. Барлық балалардың арасында емес, енді жоба негізінде қорғап, бір-екі балада болатын. Осы тәжірибе бізге сондай оң нәтижесі бар екені көрінді де, пайдасы тиіп, оны осы 90-да біз соны қолға аламыз деп шештік. Және балаларға бұл ұсыныс өте ұнады. Оларға, яғни, тек қана, жай ғана кітап оқып қана қоймай, өзінде ғана қалмастан, олар өзгелермен, сыныптастарымен бөліссе де, біз оларға мүмкіндік бердік ашылуға, яғни, әлеуметтік желіге еркін өздерін ұстасын, үйренсін деген, ортаға үйренсін деген мақсатпен, осы оқу ақыштар мектептің жобасының негізінде балалар видеоролик жасап жатыр қазіргі кезде. Бір ғана сюжет, бірақ идея әртүрлі. Бұл жерде балалардың да шығармашылығы арттырады деп ойлаймын, себебі бір өлеңнің негізінде туған жерге, патриотизмге байланысты болатын болса, оны балалар арқалай көреді. Бірі мемлекетіміздің символдарымен байланыстырса, бірі Қазақстанның кең байтақ табиғатымен байланыстырады. Осылайша балалардың өздерінің видеороликтері арқылы өзінің жағы шығармашылық қабілеттерін арттырып отыр. Сонымен қатар енді алдағы уақытқа біздің осы оқу жылының соңына қарай жоспарлап отырмыз. Осы сюжеттердің негізінде театрландырылған қойылым қойылатын болады. Алдымызда Наурыз бар. Одан кейін оқу жылының қорытындысы ретінде осы оқылған шығармалар бойынша балалардың таңдауы негізінде театрландырған қойылымдар қойылатын болады мектебімізде. Иә, соның арқасында балалар сол шығарманы нақты етене өз бойына сіңіреді дейсіздер ғой. Сіңіріп шығарады, иә. Ал енді оқушылардың жетістіктері бар ғой мектептеріңізде. Жалпы жетістіктер жаман емес, менің естуімше. Сол жетістіктерге тоқтала кетіңізші. Жалпы енді мемлекеттік тілді балаларға яғни біз толыққанды меңгеріп шығуына, біз бар күшімізді салып жатырмыз. Балалар қазірде әр бала мемлекеттік тілді жақсы біледі, жоғары деңгейде өз жастарына сай біледі десек те болады. Енді жыл сайын бізде қалалық, облыстық, республикалық түрлі оқулар өтеді. Онымен қатар жағдай қазақ тілінде пәндік олимпиадалар бар. Жыл сайын біз міндетті түрде жүлделі орындарды алып жүрміз. Биылғы жылы да мамыр айының ортасына қарай, Наурыз айында жалпы мағжан оқулары, абай оқулары өтеді. Сол оқуларға міндетті түрде балаларымызды қатыстыруға, олардың құштарлығын арттыруға, қызығушылығын арттыруға тырысамыз. Былтырғы жылы да жүлделі орындарға ие болғанбыз. Биыл да міне осы аптада десек те болады, осы аптада міне пәндік олимпиадалар басталады. Бұл пәндік олимпиадаларды айтып отырған себебім ол жерде айтылым дағдысы, жазылым дағдылары қарастырылған ғой. Яғни осы дағдыларда эссе жазуға келген кезде балалар жалпы эссе бұл оқу сауаттылығының негізінде ғой. Эссе жазған кезде олардың жағы нақты дәлелдемелері ретінде осы жобаны еске алып, осы жобаның негізінде оқыған шығармаларын, сюжетін, тақырыбын қоса үйлестіре отырып жақсы жұмыстар жазып шығады. Соның негізінде біз жүлделі орындарға ие болып отырмыз. Осы жылы да сондай үлкен жақсы жетістіктерге жетеміз деп ойлаймыз. Иә, әрине енді. Ал енді сіздер көбінесе ата-аналармен де тығыз байланыстасыздар. Мектеп болғаннан кейін, оқушы болғаннан кейін, ұстаз болғаннан кейін ата-анамен байланыспау мүмкін емес қой. Ата-анамен байланыс қандай жолға қойылған? Ата-аналар көбінесе мына мектептің өміріне қатыса ма? Ата-аналар енді ата-аналарсыз біз шарамыз, жұмысымыз
жүргізілмей десек те болады, себебі ат балаға бірінші кезекте жауапты бұл ата-ана. Сондықтан да міне алдағы 4-90-ды біз ата-аналармен бірлесе оқуды жоспарлап отырмыз. Тек қана бұл жобаның негізінде ғана емес, жалпы лицейімізде ата-аналармен жұмыс өте жақсы жолға қойылған. Біздің кездесулер, яғни ата-аналармен бірге кездесулер, бірге атқаратын жобалар, бірге түсірілетін жағы, тіпті мынау салынып жатқан суреттер, түсіріліп жатқан видеороликтер бәрі ата-ананың қатысуымен. Яғни бала не салып жатыр, қандай видео түсіріп жатыр деген сияқты міндетті түрде ата-аналармен бірге байланыста жүргізіледі. Ал тікелей міне ата-аналардың қатысуымен жүргізілетін іс-шаралар міне біздің алдағыда 4-90-да жоспарлап жатырмыз. 4-90-да ата-аналармен бірге осындай керемет видеороликтер дайындаймыз деген ойдамыз. Мерекелерге байланысты дейсіздер ғой. Жалпы иә. Ал енді өздеріңіздің мектептен тыс тағы да қандай үйірмелер бар мектепте? Үйірмелерге келетін болсақ, мектепте үйірмелер өте көп. Жағы пікірсайыс клубынан бастап, театрландырылған, яғни балалар бізде үш тілде, биылғы жылы қазақ тілінде қосып отырмыз театрды, яғни театр үйірмесін ағылшын тілінде, қазақ тілінде, орыс тілінде бізде театр үйірмелері бар. Бұл жерде тек қана бала сахнаға шығып, өзінің сөйлеу мәнерін ана арттырып қоймай, сонымен қатар өзін еркін ұстау, яғни қоғамда өзін еркін тұлға ретінде көрсете алу, өз ойын еркін жеткізе алу деген сияқты мақсатты көздейді. Сондықтан да осы мақсатта үйірмелерді қолға алып жатырмыз. Осы үйірмелердің негізінде мерекелік немесе басқа да мерекелік шараларға ғой көбінесе наурыз айына жоспарлап жатырмыз. Қазақша бізде қазақ тілінде театрландырылған қойылымдар қойылады деп. Не, қазақтың салт-дәстүрін дәріптеу үшін дейсіздер ғой. Ол жерде балалар ұлттық киім киіп, тамақтар әзірлеу деген бар ма жоспарда? Біз былтырғы оқу жылында біз станциялар құру арқылы, яғни қазақтың ұлттық тағамы, ұлттық киімі, ұлттық ойындары жағы 30 қазақ әні жобасы бар ғой. Сол жобаларды іске асыру мақсатында біз сондай станциялар құрған болатынбыз. Сол станцияларды өту арқылы балалар өзара сайысқа түскен болатын. Биылғы оқу жылында да сондай жоспарда бар. Яғни қазақша әндер айту арқылы, қазақша жағы оқу арқылы оның қызығушылығын арттырып, ары қарай осы жобаны іске асырамыз деп ойдамыз. Әсем Ғабитқызы, енді осы тақырыбымызды қорытындылай кетсек. Тақырыпты жалпы шығыстың ойшылы Науаи айтады екен. Кітап ақылына ақы сұрамайтын алтын қазына деп. Қазақтың біртуар ақыны, философы Абай атамыз танымның бар тамшысы кітапта, оған қол жеткізу үшін кітап оқудан жалықпа деген екен. Бұл сөздерден біз кітаптың адам өмірінде, тек қана оқушылардың ғана өмірінде емес, адам өмірінде жалпы маңыздылығын байқауға болады. Яғни адам, кемел адам, толық адам деп айтып жатырмыз, иә, концепцияның негізінде. Толық адам болып қалыптасу үшін жан-жақты үнемі жасыңыз нешеге келсе де кітапты өзін-өзі дамыту арқылы, кітап арқылы, кітаптың көмегі арқылы, кітап енді таптырмас көз ғой, білімнің көзі ғой. Сондықтан да біз соны жалғастырамыз, балаларға соны дәріптеуге, балаларға соны жеткізуге, яғни кітап арқылы болашақтың бар екендігіне, олар біздің болашағымыз екендігіне жеткізуге тырысып жатырмыз. Біздің балаларымыз оны жақсы біледі деп ойлаймын, түсінеді деп ойлаймын. Онымен қатар ата-аналар да оны жақсы біліп, түсініп жатыр. Сондықтан да барша көрерменге, оқушыларға, ата-аналар қауымына, ұстаздар қауымына айтатыным, бірінші кезекте балаларды кітап оқуға. Оны тек қана кітапты оқытып қана қоймай, оның сюжетін бірге бөлісуге, бірге оқуға, яғни оны бір отбасылық құндылыққа айналдырса екен деймін. Иә, Әсем Ғабитқызы, осылай алтын уақытыңызды бөліп студиямызға келіп,
халыққа маңызды дүниелерді жеткізгеніңіз үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Алдағы жұмыстарыңызға тек қана сәттілік, білімді оқушылар тілеймін. Рахмет. Құрметті көрермендер, біздің бағдарламамыз осымен тамам. Бағдарламамыздың электронды нұсқасын 3w.qizilzhartovy.kz сайтынан көретін боласыздар. Келесі жүздескенше амандықта болыңыздар.